Жақында мені осы Астана қаласындағы бір мектепке оқушылармен кездесуге шақырды. Осы оқушылармен кездесу барысында 7-ші сыныптың оқушысы маған күтпеген, бірақ өте қызықты сұрақ қойды. Жақында наурыз айында сайлау болады. Осы сайлауды жеңіп шықсаң, жеңіп шыққан депутаттар елімізде не өзгерте алады дейді. Мен ол оқушыға өзімнің өмірімде болған, өзімнің басымнан кешкен бір оқиғаны айтып бердім. Дипломды ала салып, мен жергілікті мәслихатқа сайлауға түсемін деп шешім қабылдадым. 21 жастағы кешегі студент, қолдаусыз, партиясыз, бірақ дегенмен осындай үлкен додаға түстім. Мен әлгіге дейін есімде, сол уақытта сайлау комиссиясына өзінің өтінішімді апарып бергенде, сайлау комиссиясындағы олардың мүшелері өздерінің күлкісін жасырмады. Көп адам сенбеді әрине. 11 қарсыласым болды. Ол қарсыластардың ішінде кешегі депутат, мықты кәсіпкерлер, қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы, басқа да білікті елге танымал азаматтар болды. Бірақ дегенмен жастық жігердің арқасында, сенімнің арқасында, адал еңбектің арқасында мен осы сайлауды жеңіп шықтым.